қаңтар айының қорытындысы бойынша елімізде азық-түлік пен импорттық тауардың бағасы 12,8%-ға қымбаттаған. Оның ішінде ТМД елдерінен келетін тауар бағасы 21,3%-ға, ал өзге елдерден келетін тауар бағасы 4,9%-ға артыпты. Жалпы Қазақстан қандай азық-түлік пен өзін-өзі толық қамтамасыз ете алады? Толығырақ Шәмкен Байырбектің материалында. Жыл басынан бері елімізде жарма, өсімдік майы, макарон өнімдері, көкөніс пен жеміс-жидек, ет және қант кемі 10%-ға қымбаттады. Бағадағы айырмашылықты бәрінен бұрын Ақмола, Маңғыстау мен Ақтөбе облысының тұрғындары байқаған. Ал өндіріс көлеміне көз салсақ, еліміз кей азық-түлік түрлерімен өзін-өзі толық қамтып отыр. Мәселен, ұннан бастап халық көп тұтынатын бірқатар өнім толық өзімізде шығады екен. Бірақ біраз азық-түлік түрі әлі де жиі импортталады. Бұл қатарда көкөніс пен жеміс-жидек, шұжық өнімдері, шай мен шоколад көш бастап тұр. Бізде шаған айында, февральда Қытайдың границасы жабылады, шекарасы. Бітті, бізде қымбаттау жүреді. Міне қазір Ресей мен Украинаның соғысы жүріп жатыр. Біз соғыста жоқпыз, бірақ біздің азық-түлік қымбаттап жатыр. Неге? Тәуелдіміз. Осы орайда біздің қазақ үкіметі былайша айтқанда, міне бүгін түсінетін уақыты келді ғой. Азық-түлік қауіпсіздігі біздің елімізде сақталмаған. Алмасбек Садырбаевтың айтуынша, ауыл шаруашылығына арналған техникалар үшін утилалым мен жанар жағармай бағасының қымбаттығы өзімізде шығатын өнім құнының шарықтауына тікелей әсер етеді. Ал кей мамандар, мәселе тек агробизнесте емес, жалпы жүйелі жұмыстың жоқтығында дейді. Мәселен, Асылжан Мамытбековтің сөзінше, өнім шығармайтын кей араб елдері азық-түлік қауіпсіздігі жағынан Қазақстаннан әлдеқайда жоғары тұр. Біз сондықтан да, егер де осы азық-түлік қауіпсіздігін рейтингісінен жоғарылаймыз, азық-түлік қауіпсіздігімізді көтереміз десек, біз тек агробизнес қана тоқтап қалмай, жалпы жүйелі іс-шараларды, жүйелі мәселелерді қарауымыз керек. Оның ішінде сауда, логистика, айтқандай экономикалық жетімділік не ол жалақы, пенсия, студенттердің стипендиясы секілді. Осы саланың тізгінін ұстаған маман қазір үкіметтің қолға алған шаралары тиімсіз, сондықтан ішкі нарықта сұраныс жоқ дейді. Сондай-ақ тікелей субсидиялар шаруаны босаңыстат деген пікірде. Осыдан соң ойға бірден алдыңғы аптада Ербол Қарашөкеевтің жұмыртқаларды субсидиялау бағдарламасы жалғасатын айтқаны оралды. Ауыл шаруашылығы министрі соманы екі есе арттырып, енді әр жұмыртқаға 3 теңгеден төлемек. Осы мақсатта бюджеттен 7,5 миллиард теңге қарастырып қойыпты. Бірақ сала өкілдері бұл да шаш етектен шығынды жаппайды деп отыр. Яғни бұл шарадан соң да жұмыртқа бағасы арзандайды деуге келмейді. Айтып отырмын ғой, если жем арзан болса, біздің продукция да арзан болады. Басқа заттарын алғанда бәрі сол қымбаттап қазір осындай жағдай келіп отырмыз. Ол үштенген берген өзімде ол түгел жаппайды. Руслан Шариповтың сөзінше, ет пен жұмыртқа құнының 70%-ы жем-шөпке байланысты. Ал Қазақстанда 3 жылдың ішінде бидай бағасы 2 есеге дейін қымбаттап кеткен. Үкімет фермерлерге көмектесеміз деп қалай шар құрса да, бір мәселеден соң тағы бір мәселе шығып тұр. Шамкен Байырбек, Наурыз Базаров, Атамекен Бизнес.